саламатсыздар ма құрметті достар мен ардақ әшем сіздерге басымнан өткен жағдайларды қысқаша айтқым келіп отыр естеріңізде ма март айында март апрель май айында мені шымкентте психбольницаға жындыханаға жатқызғанын оның әрине білесіздер ә, жаңағы мәні саяси астарында саяси нәрсе бар екенін сол кезде мені май айыдың ортасына жібергеннен кейін мен көп ұзамай артынан киев қаласына кетіп қалдым оны өздеріңіз білесіздер бірінші қылмыстық іс қозғады да. қылмыстық іс қозғағаннан кейін мені артынан психбольницаға жатқызды а, мен мүмкін кетпес едім елінен олар тағы да мен ә, жаңағы психбольницадан шыққаннан кейін тағы да судья шығарды жаңағы принудительный лечение деп жаңағы мәжбүрлі түрде емделу керек деп а мен одан уже ұры... шынымды айтсам емделгім келмеді өткен мен денім сау адам содан мен кетіп қалдым украинаға украинаға келгеннен кейін менде ә... денсаулығымнан қатты проблема басталды мен біріншінде түсінбей жүрдім мен туман бола бастады басым айналды жағдайым күннен нашарлай берді содан енді украинаға келгеннен кейін миграционный службаға документін бәрін тапсырдым мен бұл жақтан баспана жаңдай мені қорға дегендей қорғау үшін ол миграционный служба бүкіл құжақтарын тапсырғаннан кейін әрине олар келген босқындардың денсаулығын тексереді міндетті түрде өткізеді денсаулығын тексеру үшін маған направление берді жаңағы полный обследование өткізу үшін жаңағы денсаулығымды толықтай жаңағы өткізу үшін сөйтіп бармаймын ба мен ол кезде білмеймін мен ешнәрсені сөйтсем қан екесе есе түсіп кеткен ең соңғы сатысына түсіп кеткен даже жүре алмайтын халға келгенде мен қанымның құрамын құрыл құрыған одан жаңағы тексерді содан кейін тағы да оларға ұнамады повторный қайта қайта мені направить ең соңында гематология институтына мені жаңағы направлениемен жіберді сол жерде менің қанымнан ауыр металдар табылды сол ауыр металдар мені жаңағы психбольницада бұлар жатқан кезде улады оны ол рас мен ол кезде онша осынша денсаулығыма соққы береді деп мән берген жоқпын өкінішке орай ол менің ішкі ағзаларыма өте ауыр соққылар берген ішкім іш, іште қанғы кету процесстері басталған содан қаным жоғала берген жоғала берген ең соңында у барып бауырға барған бауырдың ішінен бауырдың өзін ішінен ірте бастаған ең соңында өздеріңіз жақында көрдіңіздер мен реанимацияда жатқанда ә, жаңа видео түсіргенімізді түсірдім соны қарадыңыздар сол кезде сол осы олағанның мен псих психо карательный ә, психотерапия ә, психо, ә, психо маған қолданды. ның нәтижесінде менің бүкіл организм улады мен больницаға түстім украина мен құтқарды жаңа операция жасады Печенімнің 35 пайызынан айырылып қалдым шынымды айтсам бірақ ол орнына келеді дейді жақында бірақ қазір жақсы мына операциядан кейін жақсы сезінемін бәрі орнына келіп жатыр мен ойлаймын осының бәрін істеткен оңтүстік қазақстан облысының әкімі жансейіт жансейіт түймебаев ол баста сол кісі осы мені ө, үстімнен қылмыстық іс қозғауға психбольницаға жаңа жындықханаға жатқызуға сол кісі өзі басқасында болды жаңағы арасында психобольницадан шығарғаннан кейін арасында Ө, өздеріңіз білесіздер ол мына интернетте мына желіде жарияланды мені бір рет ұрлап кетпекші болды дәл есігімнің алдынан олар ұрлап кетпекші болды ондай попытка болды Ө, енді білмеймін бұлар енді мені енді түсініп жатырмын қазір көп нәрсені бұлар негізі өлтірмекші болған екен мені жаңды мен білмей жүре бермегенде егер украинаға келмегенде мен өзімен өзім ішімен ғ өледі екенмін сонда буквально сол жеті сегіз айдың ішінде өм, менің уже организм бәрі отырған барлығы ішкі кете берген сонда қарап отырсаң мені өлтірмек бұлар өлтір, өлтіруге әрекет жасаған екен мен рахмет айтам, украина украина мені құтқарды украинаға келіп мен құтқарылдым осы жердің жаңағы емханасы мені құтқарды онда мен егер білмей жүре бередім Украина үлкен рахметімді айтқым келеді ал енді осы адамдардың мен сот алдында мен әділдікті талап етемін осы адамдар сот алдында өзінің жаңа әділ жазаларын алу керек мен осы үшін күресемін мен осы үшін күресемін рахмет сіздерге